Рухқа серпін берген рухани жаңғыру бағдарламасы жарыққа шыққалы да жылға жуық уақыт болды. Сол аралықтан бері көптеген рухани мәдени жобалардың қолға алынып жатқандығы белгілі. Бірі тарихтың қатпар беттерін ақтарып, бірі мәдениеттің гүлдеуіне атсалысып, екіншілері әдебиеттің тамырына нәр беруге ұмтылуда. Қалай болғанда да игі бастаманы қуана қабылдап, үн қосуға ұмтылғандар көп. Бұл шараға білім саласының қызметкерлері де үлкен атсалысты. Осында жиналып отырған 30-тан астам осы саланың қызметкерлері бұл бағдарламаның одан әрмен қалай жалғасатындығын талқылау үшін жиналуда. Өйткені бүгінгі таңда рухани жаңғыру бұл мемлекеттік бағдарламамыздың маңыздығы өте зор. Осы жылдың аяғының барысында, жыл барысында бұл бағдарлама қаншалықты жүзеге асырып отыр. Әсіресе орта жалпы білім беру саласында тәжірибе жүзінде қандай жұмыстар атқарылып отыр. Ол қандай болашақта жұмыстар атқарылуы тиіс деген мәселелерді осы бүгінгі орайда біздің институтымыздың қабырғасында пікір алмасу сұхбаты ұйымдастырылып отыр. Және бұның жасайтын баяндамалардың нәтижесінде республикалық шарада үлкен жинақ болып шықпақшы. Жиынға келгендердің әрқайсысы өздерінің баяндамаларын жасап, осы бағдарлама аясында қандай жобалардың іске асып жатқандығын және де алда қандай бағытта жұмыс істеуге болатындығы жөнінде тілге тиек етпек. Жиналғандардың айтуынша, қазіргі уақыттың өзінде де көптеген жобалар қолға алынған. Мәселен, бір ғана Екібастұз қаласы бойынша да әртүрлі мәдени жобалар бүгінде жұмыс жасауда. Көптеген жобалар бар. Атап айтсақ, енді бізде сарқылмас қазына. Сарқылмас қазына ол жобамыз, енді ол бізде мұражай мен кітапханаларға арналған, және туған өлкем жобасы іске асуда. Бұл жоба, туған өлкем жобасы, бұл туристік болашақтағы жастардың туризмге баулу. Және біздің қазіргі Екібастұз өңіріндегі сакральный места дейді ғой, сондай жерлерге туристік маршруттармен баруға. Және бізде тағы бір қалалық бір жақсы бір бағдарламамыз бар, ол поколение Next деген. Бұл енді бізде ауыр балалармен жұмыс істеу, қиын балалар топта тұрған балаларға арналған жоба болып табылады. Бұл жиында айтылған ұсыныстардың барлығы жинақталып, кітап ретінде басылып шығады. Әрі Астана қаласына жөнелтіліп, бірыңғай жинақ ретінде жарық көрмек. Яғни рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асуға тиісті жобалар өтпелі ауа райындай ғана болып қалмай, тұрақты түрде жалғасады деген сөз. Жанасыл Серікбол, Досымбек Тоғай, Ертіс Информ.